Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер! Біз бүгін қыздыру және қыздыру құрылғылы пәнінің келесі лекциясын талқылаймыз. Тақырыбы – сәуле, шығару мен жылу алмасу. Лектор аға оқытушы Тулегенова Шолпан Нығметовна. Жұмысымыздың мақсаты – сәулелік жылу алмасу сипаттамасы, сұр дене және қара дененің ерекшеліктерін қарастырамыз, сонымен қатар сәуле шығарудың селективтік сипаттарын қарастырамыз. Тақырыбымыздың жоспары ең алдыңғы. Тақырыпша ол сәулелік алмасу туралы жалпы мәлімет берем сіздерге. Одан кейін сәулелік алмасудың техникалық сипаттамалары, әртүрлі теңдеулер, формулаларды талқылаймыз. Одан кейін Стефан Больцман заңына тоқталамыз. Енді тақырыпқа тоқтайтын болсақ, жаңа жоспарымызда айтқандай бірінші бөлімше мен сіздерге сәуле алмасу шығару мен жылу алмасу туралы жалпы мағлұматтар бергім келеді. Жылу өткізгіштікпен және конвекциямен жылу алмасу кезінде жылудың таралуы тек қана әртүрлі денелердің немесе бір дене бөлшектерінің тікелей жанасуы кезінде болуы мүмкін. Жылуды бар денеден ара қашықтықта орналасқан басқа денеге тасымалдау тек қана электромагниттік толқындардың көмегімен мүмкін болады. Бұл үрдіс жылулық сәуле шығару немесе радиация деп атайды, яғни үш түрде атауға болады. Жылулық сәуле шығару немесе радиация деп атаймыз. Сәуле шығару барлық денелерге тән қасиет. Ол дененің табиғатына, температурасына, беткі жағының күйіне, ал газдар үшін сонымен бірге қабаттардың қысымына тәуелді болады. Сәуле шығарудың температурадан тәуелділігі жылу өткізгіштікпен конвекция үрдістер үшін қарағанда едәуір көп. Сондықтан жоғары температураларда сәуле шығару жылуды тасымалдаудың негізгі түрі болып табылады. Қатты денелердің көпшілігі 0-ден шексіздікке дейінгі аралықта толқындардың барлық ұзындықтарының энергиясын сіңіреді және сәулелендіреді. Яғни олардың сәуле шығаруының тұтас спектрі бар. Денелердің бір бөлігі таза материал немесе газдар. Энергияны толқын ұзындықтарын тек қана берілген аралықтарында сәулелендіреді. Яғни энергияны үзілмей, спектр мен селективті сәуле шығаруда шығарады екен. Ал жалпы жағдайда денеге түсетін сәулені мына сіздерге слайдта көрсетілгендей схема бойынша қарастыруға болады. Жалпы жағдайда денеге түсетін сәулені энергия Q0, онымен жартылай QA жұтады. Q0 мінекей, оны жартылай QA жұтады. Ал QR ол жартылай шағылады екен. Надан түскен сәуле QR арқылы шағылады, бірақ оның жартысы денеге қарай жұтылады. Және QD әрі қарай өтеді. Сәуле денеге түседі. Оның жартысы шағылып шығады, жартысы денен өзіне өтеді, ал жартысы денеден кейін әрі қарай өтеді екен. Бұны жаңағы диаграмманы келесі неде теңдеу түрінде қарастыруға болады. Түскен сәулеміз Q0 айтып отырған осы қосындылардан тұрады екен. Денеге өткен, денеден әрі қарай өткен және шағылып шығатын QA, QD, QR. Осы теңдеулердің қосындысы денеге түскен сәулеге тең болады. Немесе оны басқаша астыңғы формуладағыдай түрлендіре аламыз. Әрбір денеге түскен сәуле одан шағылып шығатын денеге енетін және одан әрі қарай өтетінің қатынасын қосындыларына тең болады екен. Бұл жерде айтып отырғамыз QA, QA-ның Q0-ге қатынасы, ол дененің жұту қабілеті болып саналады. QA-ның Q0-ге қатынасы дененің жұту қабілеті. Ал QD-ның Q0-ге қатынасы, ол дененің өткізу қабілеті болып саналады. Дененің өткізу қабілеті, жұту қабілеті, өткізу қабілеті. Ал QR, QR, Q0-ге қатынасы, бұл дененің шағылдырғыштық қасиеті. Шағылдырғыштық, өткізу және жұту. Осы үш қасиеттерін қосындысына тең болады. Сонда
жұту, шағылдырғыштық және өткізу қабілеттерін сомасы кез келген дене үшін бірге тең болады. Атап айтқандай, А дегеніміз жұту, Р дененің шағылдырғыштығы және Д ол дененің өткізу қабілеті. Осылардың қосындысы әрдайым бірге тең болады екен. Ал әр түрлі денелер үшін, бұл бір дене үшін қарастырған формула. Но бір дене үшін, ал әр түрлі денелер үшін ол басқаша мәнді болуы мүмкін. Енді келесі тақырыпша. Толқынның кез келген ұзындығының жылулық сәулелендіруінің толығымен жұтуға қабілеті А, алдындағы айтып кеткеніміз бірге тең болады. Және ең үлкен сәуле шығару қабілетіне ие болған жылу мүлдем қара дене деп аталады. Сонымен қара дегеніміз ең үлкен сәуле шығару қабілетіне ие болады. Қара дене сәуле шығарады. Мұндай дененің сәуле шығару спектрі тұтас болып келеді екен. Енді мына формулада сіздерде слайдта көрсетіліп тұрған формулаға тоқталатын болсақ, Е. Мынау Е. Дененің Е денесін сәуле шығару қабілетінің астарында кеңістікте дене бетінің бірлігі мен уақыт бірлігіне сәуле шығаратын энергияның мөлшері түсіндіріледі. Энергияның бұл мөлшері қара дене үшін мүлдем қара дене үшін Стефан Больцман заңы бойынша табылады. Мынау айтып отырғанымыз бұл Стефан Больцман заңы. Е не нәрсеге тең? Бетта мен Т-ның 4 дәрежесін көбейтіндісіне тең болады. Ал оның өлшем бірлігі ваттың метр квадратқа қатынасы болып саналады екен. Бұл пропорционалдық коэффициенті мүлдем қара дененің сәуле шығару константасы деп аталады. Және сандық түрде 5.67 бетті айтып отырғамыз. 5.67 оны минус 8 дәрежесіне тең болады екен. Бұл мүлдем қара дене үшін Стефан Больцман заңы энергияның мөлшемі солай есептеледі. Ал мына келесі слайдта көрсетілген формула бұл тәжірибелік есептеулер үшін қолданылады. Е тең С-ны көбейтеміз Т-ның жүзге қатынасының 4 дәрежесі. Бұл жерде СО деп отырғанымыз жаңағы бірінші теңдеуде айтылған бетті. Соның 10 дәрежесі, 10-ның 8 дәрежесі. Бұл сонда 5.67 ваттың метр квадратқа қатынасы. Бұл бетті деп отырғанымыз мүлдем қара дененің сәуле шығару коэффициенті. Яғни қайталап толықтыратын болсақ, С деп отырғанымыз ол бірінші теңдеудегі бетті. Ол бетті мүлдем қара дененің сәуле шығару коэффициенті. Ол тұрақты шама. Әрдайым 5.67-нің 10-ның 8 дәрежесінің көбейтіндісіне тең болады. Мүлдем қара дененің сәуле шығару коэффициенті. Енді келесіге тоқталайық. Іс жүзіндегі денелердің сәуле шығаруы сол және басқа дәрежеде Стефан Больцман заңынан ауытқиды екен. Кейбір толқындардың ұзындықтары үшін іс жүзіндегі дененің сәуле шығару
қарқындылығы мүлдем қара дененікіне қарағанда төмен болуы мүмкін. Ал басқа толқындардың ұзындықтары үшін сәуле шығару мүлдем болмауы мүмкін. Сәуле шығару қарқындылығы деп толқын ұзындығының бірлігіне G лямбада ол дельта E мен дельта альфаның келетін жылу ағынының тығыздығын түсіндіреді. G лямбада. G лямбада деп отырғанымыз ол лямбада координатында үш жүзіндегі дененің сәуле шығару сызықтап тасталған аймақпен бейнеленеді. Ол сіздерде слайдта көрсетілген диаграммадан бақылай аламыз. Бұл диаграммадан біз не көреміз? Бұл графикте тұтас сызық ол қара, мүлдем қара дененің сәуле шығару спектрі. Мына тұтас сызық мүлдем қара дененің сәуле шығару спектрі. Ал үзік сызық ол іш жүзінде дененің сәуле шығаруына баламалы сұр дененің шығару спектрі. Тұтас сызық қара дененікі, үзік сызық сұр дененің сәуле шығару спектрі бейнеленген. Бұл суреттен сұр дененің мүлдем қара дененікі сияқты, міне қара дененікі, міне сұр дененікі. Осы сұр дененікі мүлдем қара дененікі сияқты. Сияқты сәуле шығарудың тұтас спектр бар екені көрініп тұр. Диаграмманы белгілеп алсаңыздар болады. Алайда, мұндай дененің сәуле шығару қарқындылығы E сұр дененің және E0 мүлдем қара дененің сәуле шығару қабілеттерін сәуле шығару қабілеттерін қатынасы білдіретін мүлдем қара дененің қарқындылығына қарағанда толқының әрбір ұзындығы үшін белгілі сан есе аз. Сол сияқты әрі қарай Кирхоф заңына сәйкес қаралық дәрежесі сандық түрде дененің жұту қабілетіне тең болады. Мүлдем қара дене мен сұр дененің сәуле шығаруын Кирхоф заңы арқылы сипаттай аламыз. Осыған сәйкес заңға сәйкес қаралықтың дәрежесі сандық түрде. Қаралықтың дәрежесі ол толықтай жұтудың қабілетіне тең болады екен. Температуралары сәйкес түрде Т1-ден Т2-ге тең, және де Т1-Т2 екі шексіз параллель табақша арасындағы жылу алмасу жағдайын қарастырайық. Табақшалардың жұту қабілеттері сіздерде алдарыңызда көрсетілген слайдта көрсетілген. А1 және А2-ге сәйкес түрде тең, ал өткізу қабілеттері Т1-Т2 0-ге тең болады. А1, А2 сәйкес түрде тең болады, температуралар көрсетілген Т1, Т2-ден жылу өткізгіштіктері. Ал Т1, Т2 0-ге тең, А1, А2 сәйкес түрде тең болады. Табақшалардың жұту қабілеттері. Табақшалардың жұту қабілеттері А1, А2-ге тең болады екен. Бірінші табақшада. Сәуле энергиясын сәулелендіреді. Е1 сәуле энергиясын сәулелендіреді. Бұл энергия Е1, А2 екінші денемен жиі жұтылады. Және Е1 бірден А2-ні алғандағыдан жартылай шағылысады. Бірінші табақшада қайтадан түсе отырып, шағылысқан энергия оның Е1, А1 жартылай жұтылады. Ал қалған энергия бірінші табақшада шағылыса отырып,
қалған энергия, бірінші мін келген энергия, бірінші табақшадан шағылса отырып, екінші табақшаға түседі екен. Табақшалар арасындағы энергияның жұтылуы және шағылысуының бұл үрдісі шағылысқан энергия мөлшері өте аз болып қалғанша шексіз сан есе болады. Ал екінші табақша мен сәуле шығарылатын энергияның жұтылуы және шағылу үрдісі осыған ұқсас түрде өтеді. Есептеу үшін енді осы көрсетілген, мынау жаңағы мен сіздерге көрсеткен графиктегі Кирхоф заңы міне. Кирхоф заңында қаралықтың дәрежесі ол жұту қабілетіне тең болады. Айтып өттік е, графикта тұтас сызық жаңағы ол бірінші график. Тұтас сызық қара дененікі, үзік сызық ол сұр дененікі. Енді мына графиктағы бірінші табақша мен екінші табақшада жаңағы энергияның түскен энергия қалай өтеді, олар мына теңдеуде белгіленген. Ал есептеулер жүргізу үшін жеткілікті дәлдікпен жұтатын денеден шағылысқан энергия кейін сәуле шығаратын денемен толығымен жұтылады деп қабылдап, бұл үрдісті бір циклмен шектеуге болады. Табақшалардың әр қайсысын тиімді сәуле шығару меншікті және шағылысқан сәуле шығарулардың сомаларына тең. Бұл мінімді температураларда көрсетілген. Меншікті сәуле шығару және шағылысқан сәуле шығару осылардың сомаларына тең болады екен. Бірінші табақшадан өтетін екіншіге берілетін нәтиженің жылу ағыны тиімді сәуле шығарулар ағымының айрымын білдіреді. Яғни E1 мен E2-ның E1T мен бірінші табақшаның энергиясы мен екінші табақшаның энергиясы Q-ды білдіреді екен. Міне айтып отырғанымыз, міне на формуладағы E1T мен E2T на Q-дың тең болады. Бірінші табақшадан екінші табақшаға берілетін және олардың нәтижелері осынадағы формула бойынша есептеп аламыз. Осылардың жылу ағыны тиімді сәуле шығарудың айырымына тең болады. Келесі формулаға тоқталатын болсақ, бұл формулада E1 E2 мәндерін қойып, Стефан-Больцман заңына пайдалана отырып аламыз. Олардың формуласы жаңа бастапқы кезде көрсеттім ғой. Осы жерде көрсетілген. Сонда формуланы жалпылай келе, Q тен бірінші табақша мен екінші табақшаның жүзге қатынасының айырымына тең болады екен. Мұндағы жүйенің сәуле шығаруының келтірілген коэффициенті мына формула бойынша табылады. Бұл жерде C, мені на C айтып отырғаныз. C1, C2 жаңағы табақшалардағы сәуле шығару коэффициенттерін айырымы осынан солай тауып аламыз. C1 мен C2 бірге қатынастағы айырымын арқылы біз осы мәнді аламыз. Бұл жерде C1, C2 бірінші және екінші табақшалардың сәуле шығару коэффициенті. Және де C0 болады. Ол мүлдем қара дененің шығару коэффициенті. Ол мүлдем қара денелер үшін. Ал басқа денелер үшін ол басқаша мәнді білдіреді. Сәуле шығарудың келтірілген коэффициентін қаралық дәрежесі арқылы да өрнектеуге болады. Ол келесі слайдта көрсетілген.
қара дененікін, мына қара дененің мәні, бұл қара дене үшін қара дененің мәні мен мынау қара дене үшін берілген сәуле шығару коэффициенті. Немесе мынаны бұл жердегі қара денені мына формула арқылы өрнектейміз. Бірге қатынас арқылы бірінші қара дене және екінші қара дененің мәндерін, коэффициенттерін. Қарастырылып отырған жағдайда сәуле шығаратын табақшалардың аудандары тең болады. Тәжірибе беті әр түрлі денелер арасында жылу алмасу жағдайы аса жиі кездеседі. Мысалы, денелер арасындағы жылу алмасу басқаға жатқызылған. Бірінші дененікі, екіншінікінен кішіректеу болуы мүмкін. Соның біреуі. Бұл жағдайда берілген жылу мөлшері нәтижелейтін ағым формуласы бойынша қарастырамыз. Ағын формуласы слайдта көрсетілген. Үш атомды газдарға көшпес бұрын мен сіздерге тағы да қысқаша мағлұмат. Қатты денелермен салыстырғанда газдарды меңгерудің бір қатар ерекшеліктері болады. Қатты дене және газ тәріздес денелердің энергия өткізуі басқаша болады. Ең алдымен газдарда жылулық сәуле шығару үрдісі көлемді сипатқа ие болады. Бұл кезде қатты денелердегі сәуле шығару үстірт құбылыс болады. Газдар үшін көлемді, ал қатты денелер үшін ол үстірт құбылыс болады екен. Бір және екі атомды газдар негізінде мөлдір, немесе диатермиялық, яғни толқынның кез келген ұзындығының сәулелі энергиясын өткізеді. Мұндай газдардың жұту қабілеті 0-ге тең болғандықтан, А да 0-ге тең, R және D 1-ге тең болады екен. Онда олардың сәуле шығару қабілеті өте шамалы болып келеді. Яғни, қатты денелермен салыстырғанда газдардың сәуле шығару қабілеті шамалы, сәуле шығаруы төмендеу болады екен. Енді келесі тақырыпша үш атомды газдар. Үш атомды газдар қатты денелерге қарағанда толқындар ұзындықтарының тек берілген аралықтарына ғана сәулелі энергияны сәулелендіреді және жұтады. Мұндай газдарды сәуле шығару спектрінің анық көрсететін селективті сипаты болады. Және де сәуле шығаратын қабатының қалыңдығы неғұрлым үлкен және газын қысымы неғұрлым жоғары болса, оның сәуле шығарушы қабілеті соғұрлым көп болады екен. Газдардың сәуле шығаруын есептеу үшін сондай-ақ Стефан Больцман заңын пайдаланамыз. Ол сіздерде алдарыңыздағы слайдта көрсетілген. Өлшем берілігі ваттың метр квадратқа қатынасы. Мынау айтып отырған Стефан Больцман заңы бойынша сәуле шығару газдардікі, бұл газдарға арналған. Мынау қара дененің мәні. Ал мынау жаңағы дене, бірінші және екінші денелердің сәуле шығаруының айырмасына тең. Т деп отырғанымыз, ол да қаралық дәрежесі және қаралық дәрежесі, мынау газдың абсолюттік температурасы болып саналады. Сонымен біз бұл тақырыпта жылу алмасу туралы сәулелік түрін қарастырдық. Негізі жылу беру теориясы жылу энергиясын тікелей технологиялық пайдалану үрдістерін үйретеді. Және жылуды бір денелерден басқаларға тасымалдау құбылыстарын кешенін. Сондай-ақ берілген дененің бөлшектері арасындағы жылудың берілуін қамтиды. Басқаша айтқанда, жылу беру жылудың таралу үрдістері туралы оқу болып табылады. Жылудың таралуы үш тәсілмен жүзеге асады.
Осыған байланысты жылу алмасудың үш негізгі түрін ажыратуға болады. Жылу өткізгішті, конвективті және сәулелі жылу алмасу. Бұл тақырыпта біз сәулелі жылу алмасуды толықтай қарастырдық. Жылу өткізгіштік немесе кондукция әртүрлі температуралары бар. Дененің жеке бөлшектерінің тікелей жанасуы кезінде оның ішіндегі жылудың таралу үрдісін білдіреді. Бұл энергияны тасымалдаудың молекулалық тәсілі, өйткені ол дененің микробөлшектерінің жылу қозғалысымен себептелген. Жылу алмасу конвекция жолымен кеңістіктегі сұйықтық пен газдардың малярлық көлемдерінің бір температура аймағынан басқа температура аймағына ауысуымен байланысқан. Бұл кезде жылуды тасымалдану ортаның өзінің тасымалдануымен тығыз байланысады. Ортаның қозғалу табиғаты әртүрлі болуы мүмкін. Конвекция қозғалмалы ортаның әртүрлі нүктелерінде қозғалыс бірдей емес тығыздықпен себептелгенде ерікті табиғи деп аталады. Егер де ортаның қозғалысы сыртқы себептермен тудырылса, онда мұндай қозғалыс еріксіз конвекция деп аталады. Еріксіз конвекция кезінде жылу алмасудың ереже бойынша ерікті конвекция кезіндегі жылу алмасудың көбесе қарқындырақ екенін атап өту қажет. Жылудың конвекциямен тасымалдануы ылғи да жылу өткізгіштікпен қоса жүреді. Өйткені сұйықтық пен газдардың қозғалысы кезінде температуралары әртүрлі. Ортаның жеке бөлшектерінің жанасуы сөзсіз болады. Оларды конвекциямен және жылу өткізгіштікпен беруді бірлескен үрдісі конвективті жылу алмасу деп аталады. На слайдта көрсетілгендей, сіздерге жылу алмасуды осы слайдта осы графикте жақсы берілген. Жылуды тасымалдаудың кондукциялық және конвективті тәсілдері әдетте жылу алмасу түсінігіне жанасумен біріктірілген. Негізінде энергияны берудің ең жақсы түрі ол сәулелі жылу алмасу. Осы сәулелі жылу алмасу энергия берудің өте жақсы түрі болып табылады. Себебі ол сәуле денеге енеді, өткізеді денені және денені өзі жұтады, ал қалғаны шағылысып кетеді. Сәулеленумен жылу алмасу жылуды бір денеден екінші денеге сәулелі энергия түрінде, яғни электромагниттік толқындармен тасымалдау үрдісін білдіреді. Бір денеден екінші денеге электромагниттік толқындармен тасымалдайды екен. Жылулық сәуле шығару кезінде энергияның екі рет өзгеруі болады. Алдымен сәуле шығаратын дененің жылу энергиясын бір бөлігі қоршаған ортаға таратылады. Сәулелі энергияға өзгереді. Бұл энергия басқа денені кездестіріп, онымен жартылай жұтылады және қайтадан жылу энергиясына ауыстырылады. Ал нақты жағдайларда энергияны тасымалдаудың атылған тәсілдері өте жиі бір мезгілде де өтуі мүмкін. Мысалы, жылу конвекциясы ылғи да жылу өткізгіштікпен қоса жүреді, ал сәуле шығару жиі түрде конвекциямен де қоса жүреді екен. Бұл күрделі жылу алмасу деп аталады. Ондағы жылу алмасудың әр түрлерінің сәйкес келуі әртүрлі болуы мүмкін, ал жалпы үрдісте жеке түрлерінің атқаратын ролі бірдей емес. Күрделі жылу алмасудың қарапайым түрлері қозғалатын сұйықтық, яғни жылу тасығыш пен қатты дене бетінің арасындағы жылу алмасу, сондай-ақ оларды бөліп тұратын қабырға арқылы жылуды ыстық сұйықтықтан сойып, суық сұйықтыққа беру болып табылады.
Жалпы жылу алмасу дегеніміз, ол қыздырылған денелер арасындағы жылу шығару. Жана атап өткенде, үш түрі болады конвекция, сәулелі жылу шығару. Ол жерде сәулелі жылу шығару. Ал жылудың бір денеден екінші денеге жылу алмасуын, жылудың беруін жалпы жылу алмасу деп атайды. Жылу алмасу үрдістерінің арқасында құрылыс материалдарын жылумен өнделуі іске асырылады. Егер де бұл үрдістер жылу сақтаушы газбен, жалынмен және материалдарын арасында жүретін болса, онда бұл сыртқы жылу алмасу. Ал егер де қыздырылатын материалдарын ішінде өтетін болса, онда ол ішкі жылу алмасу деп аталады. Жылу алмасу бір қатар қарапайымдардан құралатын күрделі үрдіс. Жылу өткізгішті конвекциялық және жылулық сәулелену. Сыртқы жылу алмасу кезінде шешуші рөлді конвекциямен осы біздің бүгін өткен жылулық сәулелену болып табылады. Ал ішкі жылу алмасу кезінде жылу өткізгіштікпен конвекция бірдей жүреді екен. Бүгінгі өткен тақырыбымыздағы сәулелік жылу алмасу көбінесе заттың беткі, жаңағы беткі қабатында болатын құбылыс болып саналады. Конвективті жылу алмасу бір облыстан екіншісіне әр түрлі температурадағы сұйықтықпен немесе газбен жылу энергиясын тасымалдау үдерісі. Бұйымды жылумен өндеудің көптеген үдерістеріне тән. Олардың үстіне газ тәріздес, улы немесе булы ауа ортасы орын ауыстырған кезде болады. Ал жылулық сәулелену ол аралық болып саналады. Аралық жылулық сәуле шығару үшін тұнық орта арқылы бір денеден екіншісіне электромагниттік тербелістермен жылуды беру үдерісін айтамыз. Сәулелендірумен жоғары температураға дейін қыздырылған қатты денелер және кейбір газдар жылу энергиясын береді. Сонымен бүгінгі өткен тақырымыздағы сәулелі жылу алмасу көбінесе қатты денелерде жүреді. Бетіне түскен сәулелік энергия электромагниттік толқындар арқылы басқа денеге де беріледі. Және түскен сәуле шағылысып кетуі мүмкін, ол басқа денеге бару мүмкін. Және түскен сәуле ол энергия болып саналады, соның жартысы денеге өтеді, дене өзіне жұтады сәулені. Және жартысын өткізіп жібереді. Өткізгіштік қабілеті де өте жоғары болады екен. Қандай да бір денеге сәуле түскен кезде олардың энергиясы бірнеше рет жұтылады. Бір дененің қызуына және екіншісінің суына, яғни олардың арасындағы жылу алмасуға алып келеді. Толқынның ұзындығы инфрақызыл сәулелі материалдар шоғынан қызған газдармен 300-500 градус температурадан жоғары қызған кез келген беттен және сондай ақ арнайы сәулелі шығарулардың қызуы мүмкін. Сәуле шығару мен қыздыру тиімділігі материалдың инфрақызыл сәулелерді жұтады. Шағылыстыру және өткізу коэффициенттеріне, яғни материалдың спектрлық, оптикалық және сипаттамасына спектральды оптикалық сипаттамасына байланысты болады. Ал түтін газдарының қаралық дәрежесі парциалды қысымның туындысына және сәулелендіруші қабатын тиімді қалдығына байланысты болады екен. Сәуле шығарушы қабатын тиімді қалындығы метрмен белгіленеді және сәуле шығарушы газбен толтырылған көлем және осы көлемді қоршайтын қабырғаның үстіңгі бетінің сомасына тең болады екен. Ал мөлдір газды ортамен бөлінген үстіңгі бетінің арасындағы жылу алмасу, берілген жылудың мөлшері және екі беттегі тиісінше жылуды қабылдайтын және беретін үстіңгі бетінің абсолюттік температурасына тең болады екен. Үстіңгі беттің газдармен берілетін жылудың салыстырмалы мөлшері оны ватт-метр квадратқа қатынасымен белгіленеді. Қабырғаларының қаралығының тиімді дәрежесіне сәйкес келеді екен. Сонымен бүгінгі өткен тақырыбымыз жылу алмасудың
үш түрі болады. Жылу өткізгішті, конвекциялық және сәулелену. Біз бүгін сәулелі жылу алмасуға толықтай тоқтадық. Енді сіздерге осы лекцияны бекіту мақсатында келесі тапсырмаларды орындау міндеттеледі. Берілген сұрақтарға жауап, толыққанды жауап беру қажет. Жылу берудің түрлерін атаймыз, иә? Жылу өткізгішті, конвекция және сәулелендіру. Осының ішінде үш түрі жылу өткізгіштік мінекей көрсетіліп тұр. Екінші, үшінші, төртінші сұрақтарға толықтай тоқтаймыз. Бұларды біз лекцияда өттік. Және осы жылулық сәулелендіру кезіндегі әртүрлі коэффициенттер өттік. Я жаңағы табақшалардың бетіндегі энергиялар, ол жердегі сәулелендірудің тұрақты коэффициенті бета, сол сияқты мүлдем қара денедегі қаралық дәрежесі сияқты тұрақты шамаларды жаттап алу қажет. Және осы атап айтқандай жылулық сәулелендіру кезінде қандай кедергілер болуы мүмкін, түскен сәуле қалай әрі қарай пайдаланылады. Және де үш түрлі заттың күйі қатты сұйық газдарда жылу алмасу қалай жүреді. Осы сияқты сұрақтарға толыққанды жауап беру міндеттеледі. Бүгінгі тақырыпта біз жылу алмасудың түрлеріне қысқаша тоқталдық. Соның ішіндегі жылулық сәуле шығаруға толыққанды мәлімет берілді. Лекция жоспары бойынша орындалды. Және студенттерге өзіндік тапсырмалары берілді.